Ей, қарның ашқан шығар, кел, бізбен бірге отырып тамақ іш. Ойбай-ау, соншама жапырып жегеніңнен семіріп кетесің. Ештеңе етпейді. Толсам да керек кезде арықтап аламын ғой. Алдар көсенің қалада қашанға дейін болатынын кім біледі? Оға дейін мына қомағайға тамақ беріп асырай берем бе? Мына қыздың ішкен жегенін санап жазып қояйын. Кейін Алдар көсеге төлетіп алам. Қыз емес, қыздың атай қызыл асық. Болмай май суық әркім ғашық. Әзілмен ебін тауып ойнамаса, жігіттің қарап тұрсаң, шіркін.